Selamatsızlar mı? Көлік техникасының жіктелу және құрылғысы пәнінен бүгін үшінші дәрісімізді бастаймыз. Дәрісіміздің тақырыбы иінді шатунды механизм. Дәрістің жоспары қозғалтқыштың құрылысы және иінді шатунды механизм. Дәрістің қысқаша мазмұны қозғалтқыштың құрылысы, қозғалтқыш қаңқасының ішінде оның сыртқы жағында қозғалтқыш бөлшектері, механизмдер мен жүйелері орналасады. Көп цилиндрлі қозғалтқыш қаңқасының негізгі бөлшегі болып блок табылады. Келесі слайдтарда қозғалтқыштың түрлерін қарап шығайық. Бұл слайдта бір қатарлы және Б тәріздес екі қатарлы қозғалтқыштар көрсетілген. Бір қатарлы аты айтып тұрғандай, цилиндрлер бір қатарда орналасады. Ал Б тәріздес дегеніміз мына латынша В әрпіне ұқсайды және осы екі орта бұрышы 90 градусқа тең болады. Бұл слайдта бір цилиндрлі және төрт цилиндрлі қозғалтқыштар көрсетілген. Мына жерде өздеріңіз көріп отырғандай бір цилиндрлі қозғалтқыш көрсетілген. Мына жерде төрт цилиндрлі қозғалтқыш көрсетіліп тұр. Келесі слайдта жұлдызша тәрізді. Бұл өте жиі қолданыста жоқ қозғалтқыштардың біреуі болып табылады. Келесі бір цилиндрлі тігінен орналасқан қозғалтқыш. Бұл мысалға бұрындары трактерлерді оталдыру үшін кіші бір цилиндрлік осындай қозғалтқыштар пайдаланылған. Бұларды халық арасында пускач деп те жіппен тартып оталдырылатын қозғалтқыштар болған. Енді келесі слайдта осының бір цилиндрлі көлденең орналасқан қозғалтқыштар көрсетілген. Бұл слайдта цилиндрлер қарама-қарсы орналасқан қозғалтқыштар көрсетілген. Мұндай қозғалтқыш көбінесе қазір Жапониядан шығатын Subaru деген автомобильде орналастырылады. Ал мына өздеріңіз көріп отырғандай, мысалға мынандай қарама-қарсы орналасқан қозғалтқыш бір қазірде бар Урал, Днепр деген Ресейден шығатын мотоциклдерде орналастырылған. Келесі турбиналық қозғалғыш. Көбінесе бұл спорттық автомобильдерге қолданылады және өте аз орнатылады. Келесі слайдта төрт ырғақты және екі ырғақты қозғалтқыштың түрлері көрсетілген. Бұл жердегі айырмашылық өздеріңіз көріп отырғандай төрт ырғақты қозғалтқышта газ тарату механизмі орналасқан жоғарыда және мына жерде газ тарату механизмі клапан тарату бөліктері көрсетілген. Ал екі ырғақты қозғалтқышта бұл жоқ. Ал ол жаңағы енгізу және шығару мына цилиндрде орналасқан бүйірінде орналасқан мына терезелер арқылы іске асырылады. Оттық жоғарыда орналасқан. Қозғалғыштың блогын алюминий қоспасынан немесе сұр шойыннан құйып жасайды. Блоктың астыңғы жағы кеңейтіліп картерді құрайды. Ол арнаулы астонмен жабылып майлау жүйесіне қажетті май қорын ұстап тұрады. Оның үстіне сол картер бөлігінде инді білік бекетін арнаулы орындар қаралған. Автомобильдерде қолданатын қозғалтқыштар мынандай бөліктер мен жүйелерден құралады. Инді шатунды механизмі, газ тарату механизмдері, қоректендіру жүйесі, майлау жүйесі, салқындату жүйесі, оталдыру жүйесі. Инді шатунды механизмге
ата айтып турган индай индивидуалдык шатуун механизмдери кириде. Газ таратуу механизмдерге таратуу бөлүгү клапандарды ашып жауып туратын механизмдердин жүйөсү кириде. Ал коректендирүү жүйөсүнө эски козголткучтарда карбюратор болсо, казыркы технология менен өзгөрүүнө байланыштуу инжекторлор, бүрүккүчтөр, солордун жетилдирилген түрлөрү колдонушта. Майлоо жүйөсү өздөрүңүз билетиндей, майлоо жүйөсү шестерняла май айдоо жүйөсү насостарынан, сорголорунан турат. Салкындатуу жүйөсүн радиатордон, ортодон тепкич насостан жана осы термостаттан және салқындату жүйесі жүретін каналдардан тұрады. Және су жидесі деген ұғым осы салқындату жүйесінде қолданылады. Отолдыру жүйесіне оттық катушка және тоққа қатысты механизмдер, тетіктер қолданылады. Дәрісімізді әрі қалай жалғастырамыз. Иінді шатунды механизм поршеннің ілгері кейінді түзу сызықты қозғалысын иіндібіліктің айналмалы қозғалысына өзгерту қызметін атқарады. Иінді шатунды механизмнің бөлшектерін қозғалатын және қозғалмайтын бөлшектер деп екі топқа жатқызуға болады. Осы көрсетілген бөлшектер тобының әр қайсысы белгілі бір қызметті атқарады. Цилиндрлер тобы поршеннің әрі бері қозғалысы кезінде бағыттаушы қызметімен қоса, оның ішінде процестер жүру үшін қажетті көлем жасап тұрады. Бұл слайдта өздеріңіз көріп отырғандай қозғалтқыштың бөліктері көрсетілген. Бірінші қозғалтқыштың алдыңғы қақпағы деп аталады. Екінші аралық төсем. Бұл бас жиекпенен қозғалтқыштың басы менен блоктың ортасында тұратын төсемді атаймыз. Үшінші цилиндрлері басы. Төртінші, бесінші, тоғызыншы, оныншы су май жүретін каналдар болып есептеледі. Алтыншы, тоғызыншы енгізу шығару клапандары. Енгізу және шығару каналдары. Жетінші жану камерасы. Жетінші жану камерасы. Он бірінші клапандар. Он екінші гильза. Бұл мына блокқа орналастырады да, гильза менен блоктың ортасында су тұратын жер су жидесі деп аталады. Өздеріңіз білетіндей, гильзаның ішінде өте жоғары температура болады, мыңдаған градус. Ол жаңағы материалдар еріп кетпес үшін суытып отыру қажет болады. Сондықтан моторлардың қозғалтқыштың жұмыс температурасы 90 мен 100-дің ортасында болады. Ол температураны тұрақты ұстап тұру үшін осындай салқындату жүйесі пайдаланылады. Бұл барлық қозғалтқыштарда бар және қозғалтқыштың ауа мен суытылатын түрлері де бар. Оларда жаңағы су жүретін каналдар болмайды. Оларда цилиндрлердің сырттары
Kidir budur bol jasalıp, jildi köbürek ustap, sol arkalı suutuu da kamtamasız etedi. Bu jerde 13-cü mynyň gilzalar görsetilgen, bul jaňagy blokka bas jekde bekitip, sonra katajtadyn şpilkalar bolar. Da tömengi bölgünde bloktun karteri ornalaştırılat. 15-ci mınav tüküldüğü blok. Mınav kustar bloktun üyası olup sanaladı. Поршень тобының бөлшектері силиндр мен аралықтағы қозғалуға қажетті болатын саңылауды неғұрлым берік бітеп, силиндр ішінде жүретін процестерге байланысты газ қысымын қабылдау қызметтерін атқарады. Поршеньнің өзі, сақиналары және саусағы жатады. Келесі слайдта көрсетілген поршень алюминий қоспасынан құйылып жасалады. Бұл слайдта өздеріңіз көріп отырғандай, поршень және оның сақиналары, поршень орналасатын ойықтар көрсетілген. Поршень алюминийден жасалған және поршеньнің бірінші беріктік қабырғалары деп аталады. Ойық жасалады мынау. Екінші сақина ойықтары. Сақина ойықтары мына жерде мына сақиналар тұрады осы жерге. Үшінші саусақ тесігі мына жерде саусақ тұрады да жаңағы шатун осы саусақ арқылы шатунмен бекітіліп ол жаңағы индібілікке төменгі жағы индібілікке бекітіліп саусақтың сыртында мына қуыстар кеңіп кетпес үшін өзінің арнайы Қазақша түлкі дейді, втулкалар болады өздері. Оны латуннан, не болмаса жезден жасап салады. Не болмаса заводта дайындалған түрлері де болады. Төртінші поршеньнің түбі. Бесінші поршеньнің басы. Төменгі жағы поршеньнің етегі деп аталады. Жетінші, сегізінші нәрде нығыздағыш сақиналар. Тоғызыншы, оныншы, он бірінші, он екінші майсыздырғыш сақиналар, он үшінші сақинаның орны жеке көрсетілген. Мына жерде жеке көрсетілген. Поршень тобына осы құрылғылар жатады. Шатын тобының бөлшектері поршеньмен иіндібілікті жалғастырып, поршеньде пайда болған қысымның күшін иіндібілікке жеткізеді. Ал керек болғанда иіндібіліктегі күшті поршеньге жеткізеді. Сөйтіп поршеньнің түзу сызықты қозғалысын иіндібіліктің айналмалы қозғалысына ауыстыру қызметін атқарады. Ол үнемі өзара қозғалып тұратындықтан үйкелетін саусақ пен ішпек беттерін майлайтын тесік жасалады. Шатун өзегі екі қырлы етіп жасалады. Өйткені ол жұмыс кезінде өте күрделі заңдылықпен өзгеріп отыратын күштерге душар болады. Кейбір қозғалтқыштарда шатун өзегінде май жүретін тесік жасалып, сол арқылы поршень саусағын майлайды. Қозғалатын бөлшектер тобындағы ең күрделісіне иінді біліктің бөлшектер тобы жатады.
Aldarınızda körüp oturgandarınız indi bilikte негизги жана шатундук моюн тиректер дейт. Моюндар өздөрүңүз көрүп отургандай арнайы ол жерлерде тесиктер жасалат. Ишинде май жүрөтүн каналдар болот. Өткөнү бул жогорку температурада жана ар түрлүү жылдамдыкта айналатын болгондуктан олардын үйкөлүстөрү жогорку деңгээлде болот. Сол үйкөлүстөн материалдар жаңагы ишпектер, шатундун басы, шатунның мойындары тез тозбас үшін майлау процесі жүріп тұрады. Майды уақытында айырбастап отырса, өте ұзақ уақыт бойы қызмет көрсетеді. Енді білікті жоғарғы өте жоғарғы сапалы болаттан дайындайды. Енді бөлік жоғары көміртекті болаттан қысыппен қалыптау арқылы немесе жоғарғы сапалы шойыннан құйылады да, одан кейін механикалық тәсілмен өңделіп, әрленгеннен кейін сыртқы қабаты жоғарғы жиіліктегі токпен шыңдалады. Қарсы салмақтар индібілікпен бірге құйылады, кейде олар бөлек жасалып, индібілікке бұрандама арқылы бекітіледі. Қарсы салмақты оның салмағын теңестіру үшін бұлғақты мойнақтың қарама қарсы жағына орнатады. Индібіліктің алдыңғы жағындағы ұшына таратқышты тегеріш, май қайтарғыш, желдеткішке қосатын тегершік орнатылады. Бұлар индібіліктен, оның шпектерінен және басқа жүйелердегі механизмдерді іске қосатын шестерня мен шкифтен құралады. Индібіліктің негізгі қызметі шатуннан келген күшті иін түрінде жасалған шатун мойны арқылы қабылдап, тірек мойындары арқылы айналмалы қозғалыс жасайды. Алдарыңызда индібілікке орнатылатын бөлшектер көрсетілген. Тегершік, шпектер, саусақтар, шатундар, поршындар және шатун бекітудің қақпақтары, болттар, махавик кейбір әдебиеттерде сермер деп те аталады. Бұлардың бәрі жаңағы өте үлкен жүктемеде жұмыс жасайтындықтан, әр түрлі температуралар режимдерде жұмыс жасайтындықтан арнайы темірлерден, материалдардан жасалып, жоғарғы деңгейде өңделіп, май жүретін каналдар, өзекшелер, тесіктер жасалып, арнайы бір ресурста қызмет көрсету үшін дайындалады. Бұл слайдта жаңағы жоғарғы слайдтағы көрсетілген индібілікке бекітілетін бөліктер толықтай көрсетілген. Механизмнің бөлшектер тобы көрсетілген.
инде шатунду механизмнин бөлшектерин дұрыс пайдаланган жагдайда алар эч бир акаусуз күрдөлүү жөндөгө дейин калыптуу жумуш иштей береди. Мунун негизги кепили убактылы техникалык күтүм жасау керек. Техникалык күтүм жүргүзүү кезинде ал механизмнин жумушун мукият текшериди. Керек болса поршендеги цилиндрдеги пайда болгон күйлөрдөн тазартады. Барлык бөлшектердин бекитилүүн текшериди. Ар бир жалгашкан жана үкөлүшөтүн саңылауларды өлчөйдү де, алардын маанин калыпта саңылаулар менен салыштырады. Бул саңылаулардын мөлчөрлөрү арнайы адебиеттерде аныктамаларда берилет. Бул механизмді мынандай жағдайларда ғана қозғалтқыштың қуаты төмендегенде, бүгінде газ шығарса, майлайтын майдың шығыны көбейсе, май қысымы өте азайып кетсе, жұмыс кезінде дүрсілдер пайда болса және тағы да басқа жағдайда бөлшектейді. Қозғалтқыш қуатының төмендеуіне әсер ететін негізгі себеп поршеннің, оның сақиналарының және цилиндрдің тозуына байланысты қысымның азаюы. Оны қалпына келтіру үшін көрсетілген бөлшектерді жаңасымен алмастырады. Ол бөлшектердің тозуы себепті жағармай шығыны да көбейеді. Қозғалтқыштың қуаты төмендеген жағдайда май шығыны көбейетіні айтылады және қуатты оны қалпына келтіру үшін жаңағы қалыпты жағдайда ұстап тұру үшін жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Жөндеу жұмыстарының кезінде поршен, шатун және сақиналар арнайы анықтамалар арқылы жаңағы бірінші жөндеу, екінші жөндеу, үшінші жөндеу деген жөндеулерге байланысты өзінің мөлшерлері мен размерлері бойынша ауыстырылып отырылады. Ол мысалға бұрындары машиналарда 100-120 мың болса, қазір шетелдік автомобильдерде миллионға дейін жүреді. Сонда әр бір 200-250 мың жүргеннен кейін техникалық күтімнен өткізіліп, жаңағы өз ауыстырылатын поршен сақиналарды өзгертіп ауыстырып жаңасын, жаңа майын, фильтрді бәрін техникалық күтімге байланысты ауыстырып пайдаланған кезде қозғалтқыштың қуаты да артады және жүру ресурсы да көбейеді. Ол үшін май сүзгілерін майды уақытында техникалық қызмет көрсету анықтамаларында көрсетілген не болмаса заводтың көрсеткен инструкцияларын басшылыққа алып отырған дұрыс.
Себеби солардын аралыгындагы саңылаулардын үлкөйүүнө байланыштуу жагармай жануу камерасына өтөдү да жанып кетеди. Сөйтүп козголткуч түтүн чыгарады. Жагармай шыгыны жумсалган жанармайдын 3-4% мөлчөрүнөн ашпоого тийиш. Жана май казыр түрлүү өндүрүүчүлөр өздөрүнүн чыгаратын автомобилдерине өздөрү мотор майларын сынады. Олар жаңағы синтетикалық, минералды жартылай синтетикалық деп аталады. Олардың сапасына байланысты жаңағы автомобильдердің қозғалтқыштарының да жұмыс істеу уақыты, қуаты сақталады және жүру ресурсы да артады. Және өзінің техникалық күтімді уақытында жасағанда өздерінің жаңағы завод, шығару заводында көрсөткөн мөлшөрүн, жүрүү мөлшөрүн эркин жүрүп өтөдү. Энди бөлүктүн почмингдери тозуп кеткенде жанармай кысымы азайып кетеди. Жана сол себепти башка механизмдерге жагармай жетишпегендиктен олардын иштен чыгуу мүмкүн. Бул жагдайда да почмингдерди алмаштыруу керек. Жанармай кысымы азайып кеткенде автомобилдин ичиндеги арнайы картердин сүрөтү көрсөтүлгөн арнайы кызыл шам менен көрсөтүлдү. Эгер майдын кысымы төмөндөп кеткен жагдайда же болбосо тосун тарсылдар чыгатын болсо козголткучту бирден сөндүрүп техникалык акылын табууга тырышуу керек. Өткөнү ал кайтадан дер кезинде токтотпаса козголткучту күрдөлүү жөндөөгө жатпайтындай жагдайга жеткизүү мүмкүн. Ол үшін подшипниктердің жөндеу үшін қолданылатын түрін пайдаланады. Поршен мен цилиндр гильзасын ауыстырған кезде олардың мөлшерлері бір топта болуын қадағалау қажет. Және поршендердің салмақтары да бірдей болуға тиіс. Қазіргі уақытта технологияның өзгеруіне байланысты күрделі жөндеу тиімсіз болып табылады. Сол себепті қазір шетелдерден дайын қосалқы бөлшектер жеткізіліп, жаңағы не ресурстарын жүрмеген қозғалтқыштарды әкеліп орнатқанды тиімді көреді фирмалар. Өйткені күрделі жөндеу жаңағы 75%-ға дейін құнының 75%-ға дейінгі мөлшерін қамтиды. Бақылау сұрақтары Поршендік топқа қойылатын жұмыс шарттары мен талаптарды атап шығыңыз. Шатундық топқа қойылатын жұмыс шарттары мен талаптарды суреттеңдер. Шатунның шпектер құрылысының ерекшеліктерін көрсетіңдер. Қазір соңғы кездегі әртүрлі әдебиеттерде шпектер деп жазып және атап жүр. Шпек деп көбіне вкладышты кейбір әдебиетте де вкладышты шпектер деп аударады. Мойын тіректер деп те аударады. Сондықтан қайсы өздеріңізге тиімді ыңғайлы соны пайдалануларыңыз, соны атауларыңызға болады. Кейбір оқулықтарда
Porsche'nda perspektif, Şatun'da bulgak deyip diye atap jır. Sonduktan bul ataular kalıptasıp geçse, ärine kubab kubab bolar edi. Jäne kelesi slaytta paydanılgan ädebiyetler tizimi körsetilgen. Biz üniversitetin birinci korpusundagı kitapkanada bar bul kitaptar. Не интернет ресурстан карап таанышууларыңызга болот. Жана кийинкизи казакча китептердин жакшы түшүндүрүлгөн леги пайда болду. Жана Турсбековдун Жүнүсбековдун китептерин алып пайдаланган дурус деп санаймын. Осы мен дарсыбыз аякталды. Назарларыңызга рахмет.